үшінші 13 тамыз аралығында шотландияның глазго қаласында велоспорттың әлем чемпионаты өтеді бұл чемпионат бұрыннан бар пәндер бойынша барлық әлем чемпионаттарын бір жарысқа біріктіретіндігімен ерекшеленеді автомобиль жолының элиталық командасын алексей луценко евгений федоров Егор Джаны, глеб брусенский дмитрий груздев рината Султанова, махаббат өмітшанова және фаина потапова қорғайды андрер ремхэм максим тараскин ильхан достиев егорь Стрельников, Николай винокуров және руслан алиев төменгі категорияда жүлделі орындарды сарапқа салады велоспорт трассасында ел намысын сергей пономарев андрей чугай артем захаров пен рамиз Мухаметов қорғап шығады